Солтүстік қазақстандықтарға жылуға кеткен 63 миллион тенге қайтарылады. Бұл туралы Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу комитетінің облыстық департаментінің мамандары хабарлады. Олар осыған дейін жылу есептегіш құралдары жоқ тұтынушыларға 2021-2022 жылдар аралығындағы жылу үшін монополистердің 27 миллион тенге шамасында қайтарылатынын айтқан еді. Бүгінгі күні сыртқы ауаның нақты температурасын ескере отырып, жылу мен жабдықтау қызметтерінің құнын қайта есептеу бойынша табиғи монополиялар субъектілер ұсынған ақпараттарына талдау жүргізді. Және оның нәтижесі бойынша өңірді жылу мен жабдықтайтын 11 компания жылу есептегіш құралдары жоқ тұтынушыларға 63 миллионнан астам тенгені қайтаратын болды. Мұнымен келіспеген жағдайда субъектілер жоғары тұрған органға шағымдануға құқылы. Барлық туындаған сұрақ бойынша тұтынушы қызмет көрсетуге тікелей немесе департаментке 8715 253230 телефон нөмірі арқылы хабарласа алады.